Ал таразда химиялық өндіріс қалдықтары қала маңына төгіліп жатыр. Жылдар бойы жиналған фосфор ұнтақ миллиондаған тоннаға жетіп тау болып үйілді. Жел тұрған сайын ауаға көтеріледі. Бұл бір жылда қалыптасқан мәселе емес. Облыс әкімдігінен бастап министрлікке дейін бұл мән-жайды жақсы біледі. Алайда проблема әлі нақты шешімін таппай отыр. Біздің ауылымызды аппақ түтін басып қалады, топырақ басып қалады. Biz dalağa çıkamayız. Üyümüz kırıp gitti akşam. Sonun kesirinin elder bronko, iş keseli, tanış yolları, yürek ağırlık degen köbeyip gitti. Zavuttan жылына 1 миллион 300 мың тонна химиялық қалдық сыртқа төгіледі. Қазірдің өзінде 14 миллион тоннадан астам жиналып тұр. Улытау аталып кеткен фосфогипстің зиянын экологтар да растап отыр. Айтуларынша, құрамы қанша жерден талапқа сай бақыланып, қоспалары тазартылған күннің өзінде түбі ауруларға шалдықтыратын көрінеді. Алайда зауыттың ішкі экологтарының пікірі басқа. Негізінен ол 5-ші категориялық қалдық қаштады. Жел бағытымен ауаға шашырайтын болса, онда тек қана тыныс жолдар ауруларына немесе көз ауруларына сондай ғана әлсін түрде ғана әсер етуі мүмкін. Сестің қорытындысы бар, экологияның қорытындысы бар, оның бойындағы жаңағы токсикологический свойствосы өте төмен, бұл қауіпсіз қалдық болып саналады. Қалдықтың зиянды екенін мына қараталдар дәлелдеп тұрғандай, оттегін бөліп ауаны біршама тазартады деп егілген жүздеген ағаш қурап өспей қалған. Зауыттың бас экологының сөзінше, кәсіпорын қоршаған ортаға келетін зиян үшін облыс бюджетіне 2,5 миллиардтан аса қаржы төлейтін көрінеді. Алайда бұл қаражат төңіректің экологиялық жағдайын түзеуге жұмсалып жатқаны көзге көрінбек түгілі сезілмейді де. Қоғам белсендісі Ықтияр Мұрзахметов мәселені 20 жылдан бері көтеріп жүр. Оның сөзінше, осы аралықта айтарлықтай өзгерген дәнеңе жоқ. Миллиардтап ақша экологический эмиссия ретінде төлейді, бірақ тиімді қолданып отқан жоқ. Оны жергілікті азаматтар көріп отқан жоқ. И біздің ұсынып отқан сол миллиардтың экологический эмиссиясын мынау Шайқорық ауылы бар, Қостөбе ауылы бар, Бектөбе ауылы бар, Сулейманова көшенің аяғындағы тұратын азаматтарға ең бірінші экологиясының жағдайын жасарту. Қазір өндіріс орны да, экологтар да, әкімдіктегілер де қалдықтан құтыла алмай отыр. Шаруаларға тыңайтқыш ретінде таратпақ болды. 1. Жол құрылысына пайдаланамыз деді. 2. Бұдан басқа да түрлі амалы қарастырылғанымен нәтиже жоқ. Енді биологиялық рекультивация жасамақ, яғни қалдықтың үстін 10 сантиметрлік топырақпен жауып тастамақ. Бүгін жиналған үйіндердің төбесін енді ол 2024-25 жылға дейін өздерінің жаңа құжаттарда рұқсат құжаттары бар. Сол рұқсат құжаттары бойынша ары қарай жаңа рекультивация жұмыстары жүргізеді сол жақта. Қалдық жыл сайын еселеп көбеймесе азайып жатқан жоқ. Өйткені тыңайтқышқа сұраныс жылдан жылға артып келеді. Зауыт та керек, бірақ маңайындағы халықтың жағдайы не болмақ? Руслан Бақытбекұлы, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24.